Қарағандыда дін жолында жүрген әйелдер жамағатына тимбилдинг форматында кездесу өткізілді. Таза ауа аясында өткен шараға әйелдер мен балалар бірге қатысты. Әлеуметтік жоба Қарағанды облысының конфессияаралық қатынастарының проблемаларын зерттеу және талдау орталығының тапсырысы бойынша Зор рух қорының ұйымдастыруымен өтті. Табиғат аясында әйелдер жамағатына психологиялық ойындар өткізілді. Ол отбасы институтын нығайту, ерлі-зайыптылар арасындағы түсініспеушіліктің алдын алуға бағытталған. Әлеуметтік шараға 60-тан астам ана мен бала қатысты. Олардың арасында жусан операциясымен елге оралғандар да бар. Мамандар әлеуметтік өмірге бейімделу бағытындағы проблемаларды бірге шешуге тырысты. Ал аниматорлар өз кезегінде балғындардың көңілін көтерді. Ручку поднимите, подарки. А кто любит сюрпризы? Каганинская область это мероприятие проводится. Бұл шара Қарағанды облысында екінші мәрте өткізілуде. Биыл Жезқазған, Сәтбаев қалаларында да ұйымдастырылады. Айта кету керек, мұндай шара біздің елімізде баламасы жоқ. Алдағы уақытта да басқа өңірлерде де осындай тимбилдинг қолға алынады деген үміттеміз. Әйелдер жамағатына психологиялық кеңес қана беріліп қана қоймай, теологиялық оңалту жұмыстары жүргізілді. Заңгер, медицина және әлеуметтік қызметкерлер тегін кеңес берді. Да, он өзгерістер болды, бұл қатысам деген әйелдердің саны одан да артты. Былтырғы жылға қарағанда одан да артты. Өшерде консультация, сұхбат болады. Осы шаралар өте пайдалы деп ойлаймын. Нәтижесі өте зор болады болашақта. Айта кету керек, әлеуметтік шара осымен екінші мәрте ұйымдастырылды. Зор рух қайырымдылық қоры аталмыш шараны облыстық конфессияаралық қатынастардың проблемаларын зерттеу және талдау орталығының тапсырмасымен шілде тамыз айларында Жезқазған және Сәтбаев қалаларында өткізуді жоспарлап отыр. Райхан Сәрімбек, Сайран Ақанбаев, Роман Капулов, Сарыарқа.